Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін облыс әкімдігінде жекешелендіруге байланысты жиын өтті. Толығырақ сәлден кейін. Қарағанды облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жұмыс сапарымен Қаражал кентінде болды. Шахарымыздағы Жұлдыздар аллеясы Болат Сыздықовтың есімімен толықты. Айтулы оқиғаға байланысты қаламыздың тұрғындары марқұмды еске алуға арналған кеш ұйымдастырды. Өңіріміздегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Аймағымызда 2020 жылға дейін 43 мекеме жеке меншіктің қолына өтеді. Биылғы жылы жекешелендіруге 15 компания іліксе, 16-шы болып Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы еншілес кәсіпорын ретінде енгізілген. Кейбір мекемелер саудаға шығарылғанымен оларды сатып алушы кәсіпкерлер табылмай отыр. Жекешелендіру жайлы мәселелер облыс әкімдігінде өткен жиында қарастырылды. Соңғы 10 айда 5 мекеме жекешелендіріліп, мемлекет қазынасына 75 миллион теңгеден астам қаржы түсті. Алдағы уақытта 4 компания аукционға шығарылу үшін дайындық жүргізілуде. Оның ішінде Жезқазған қалалық Дидар телеарнасы да бар. Жекешелендіру негізінен Қарағанды, Жезқазған, Сәтбаев қалаларында жүйелі атқарылуда. Республика бойынша 2030 мекемені жекешелендіру жоспарланған. Ал Қарағанды облысында 476 компанияның 172-сі кәсіпкерлерге сатылмақ. Первый ТО Қарағанды көркем город. Қарағанды көркем жауапкершілік шектеулі серіктестігі 2 миллион 596 мың теңгеге сатылды. Жез тазалық жауапкершілігі шектеулі серіктестің алғашқы саудасы 85 мың теңге болып бағаланды. Алдағы жылдары өңірдегі 70 мемлекеттік балабақшада кәсіпкерлерге берілу мүмкін. Одан басқа 26 оқушылар сарайы, 6 театр, 12 мұражай, 13 мәдениет үйінде жекешелендіру көзделуде. Бұл мекемелердің тағдырын жергілікті әкімдіктер шешет. Кешенді жекешелендіру үрдісі 2015 жылы мемлекет бекіткен қаулы бойынша орындалуда. Мемлекеттік активтер және сатып алулар басқармасы мен қала аудан әкімдері бірлесіп 2017-2018 жылдары жеке меншікке берілетін мекемелерді сатуға дайындаңыздар. Сіздердің тәжірибелеріңіз бар. Енді бұл қызметті тиімді ұйымдастырасыздар деп сенемін. Сонымен қатар екі компания сатуға қойылғанмен әлі сатып алуға ешкім ниет білдірмеген. Атап айтқанда Балқаш жекпе-жек клубы 3 рет аукционға қойылған. Ал үш кәсіпорын мен Сарыарқа еншілес корпорациясы түрлі себептермен дайын болмағандықтан биылғы жылы сатылмайтын болды. Жаңабек Нарып, Олжас Қабасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев іссапармен Қаражал кентіне барды. Аймақ әкімінің орынбасары сапар барысында 2015 жылдың 11 желтоқсанында іске қосылған барит өңдейтін Қаражал оперейтинг өнеркәсібінің жұмысымен және қайта жөндеуден өтіп жатқан Жәйрем мәдениет үйінің құрылысымен танысып қайтты. Облыс әкімінің бірінші орынбасары ең алдымен осы аймақтағы барит өңдейтін өнеркәсіптің жұмыс барысымен танысты. Қаражал оперейтинг кешені үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында іске қосылған болатын. Мұнда 6 миллиард теңгеге жылына 200 мың тонна барит кенін кешенді қайта өңдеу жүргізіледі. Өндіріс орны өткен жылы ашылған болатын. Басында сынақтық мерзімде жұмыс атқардық. Содан кейін өндірістік аумағымыз кеңейіп, өнім шығара бастадық. Негізгі өнеркәсіп қызметі баритті қайта өңдеу болып табылады. Қазіргі уақытта 35 қызметкер жұмыс істейді. Жұмыскерлердің құрамы жергілікті тұрғындардан жасақталған. Бұдан бөлек Асылбек Жексенбайұлы аталмыш аймақтағы жаңадан салынып жатқан жалпыға арналған моншаның және Жәйрем кентінің мәдениет үйінің құрылыс жұмыстарымен танысты. Облыс әкімінің бірінші орынбасары жоспарланған нысандарды аралап біткеннен кейін 2017 жылға арналған Қаражал кентінің бюджеттік және әлеуметтік экономикалық даму мәселелері бойынша кеңес өткізді. Біз осы өнеркәсіптің өнімдерінің көлемін 156.6 индекс сиымдылығымен аяқтамақпыз. Ауыл шаруашылығының көрсеткіші 108% құрайды. Биыл да сол қалыпты сақтап қалмақпыз. Ал инвестиция көрсеткіші төмендеу қарқыны байқалады. Кездесу қорытындысы бойынша Қарағанды облысының әкімінің бірінші орынбасары жол жөндеу мүмкіндігін қарастыру тапсырмасын жүктеді. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарлама аясында Қаражал қаласының және Жәйрем ауылдық мектептерінің ескі терезе жақтауларын ауыстыруды тапсырды. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша да жауапты мекеме басшыларына нақты тапсырмалар берді. Айдар Дәуренұлы, Нығмет Нұрсұлтан, Ислам Бекоспан, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қаламыздағы Жұлдыздар аллеясы Болат Сыздықовтың есімі жазылған белгімен толықты. Осылайша қарағандылық сазгердің аты Бибігүл Төлегенова, Роза Рымбаева мен Дос Мұқасан ансамблі сынды қазақ өнерінің бірқатар майталмандарының жұлдызды ескерткіштерінің қатарына қосылды. Еске сала кетсек, А-студио, Мизюкола сынды музыкалық топтардың сазгері орындаушысы Болат Мұратұлы ағымдағы жылдың мамыр айында дүниеден өткен болатын. Танымал жерлесіміздің шығармаларының ішінде Кеншілер шаһарына арналған жұмыстарының орны бөлек. Көпшілік Болат Сыздықовты Мюзикола тобының негізін қалаушы ретінде ғана таниды. Дегенмен қарағандылықтар өз жерлестері танымал сазгер Болат Мұратұлын адамгершілік қырынан да жақсы біледі. Марқұмды еске алу мақсаты мен Кеншілер мәдениет сарайында Қазақстандық эстрада жұлдыздарының қатысуымен кеш ұйымдастырылды. Қала тұрғындарын алдына шығып өнер көрсеткен Карина Абдуллина мен Ерлан Көкеев Болат Сыздықовпен шығармашылық ортада бірге өткізген қызықты күндерінен естеліктер айтты. Еске алу кешіне марқұмның қарындасы Рауза Жұмабаева да келді. Сүйікті ағасының есімін ұлықтап жатқан халыққа алғысын жеткізіп, Болат Сыздықовтың шығармалары өміршен туындылар екендігін айтты. Қымбатты әріптестер, достар, көрермендер, Болаттың екі шынайы махаббаты болады. Оның біріншісі музыка, екіншісі Қарағанды. Ол Кеншілер шаһарын өте қатты жақсы көретін. Қайда жүрсе де туған жеріне қайтуға асық болатын. Бүгін осындай кеш ұйымдастырып, оның есімін жаңғыртып, ескерткіш қойғандарыңыз үшін үлкен алғысымды айтамын. Болат Сыздықов 1956 жылы Қарағандыда дүниеге келген. Оның шығармашылық жолы қаламыздағы филармониядан бастау алады. 1992 жылы Карина Абдуллинамен бірлесе Мюзикола дуэтінің негізін қалады. Өзінің 60 жылдық мерейтойына бір жарым ай қалғанда дүниеден өткен сазгердің артында мол мұрасы қалды. Мұны кешке арнайы келіп қатысқан облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те атап өтті. Әр елдің атын шығарады, белгілі тұлғалары болады. Әрине осында жарық жұлдыздар мәдениет пен өнер саласында да аз емес. Ал олардың есімдерін әсем қаламыздағы жұлдыздар аллеясында алтын әріппен жазып, ерекше құрмет көрсету Кеншілер шаһарының игі дәстүріне айналды. Еске алу кешінен кейін қарағандылықтар мен қонақтар жұлдыздар аллеясына бет алды. Мұнда осыған дейін халық әртістері Бибігүл Төлегенова, Роза Рымбаева, Дос Мұқасан ансамблі, Қайрат Байбосынов, Мақпал Жүнісова мен Ескендір Қазанғалиевтердің есіміне арналған белгілер ашылған болатын. Аллеядағы 7-ші жұлдыз Болат Сыздықовтың құрметіне орнатылды. Кештің соңы отшашумен аяқталды. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Теміртау қаласындағы нөмірі 20-ші мектеп лицейінің 4-ші сынып оқушылары егде жастағы мүгедекті мазақ қылып дөрекілік танытқан. Мектеп оқушыларының қарияны итеріп таяқпен соққан бейне жазбасын лицей оқушыларының бірінің ата-анасы Фатима Шарайманова түсіріп ғаламторға салып жіберген. Балалардың зұлымдығына куә болған азаматша бұл оқиғаны бейжай қалдырғысы келмегендігін айтады. Бейне жазбаға 9-10 жастағы балалардың қарияны қалай ренжіткендері түсірілген. Мүгедек қолынан келгенше қарсылық көрсетеді. Балалардан бас сауғалай қашқан ол тиіспеуді де өтінген. Оқушылар болса мазақ қылуларын тоқтатпай мүгедекті өздеріне ерме кеткен. Автор аталмыш бейне жазба жарияланғаннан кейін оның тарапына лицей әкімшілігінен қорқыту әрекеттері жасалғандығын айтады. Ал Фатиманың өзі бұл әрекетін дұрыс деп отыр. Теміртау тұрғыны бұл өз баласымен өзге оқушыларға сабақ болса деп санайды. Ал қалалық білім бөліміндегілер балалар қарияны ренжітпегендерін айтып отыр. Сөздерінше олар мүгедекпен жай ғана ойнаған. Бүгінде мектеп оқушыларымен тәрбиелік жұмыс жүргізілген. Потому все знаем, на истоках школы это все рассматривали. Они друг друга знают, потому что опекун вот этого человека, будем говорить, инвалида, который, она
знает, мы с ней разговаривали на теме профилактических нарушений, то есть рассматривали претензии ни к детям, ни к родителям, ни к школе. Ал Теміртау қаласында өткен жылы үстісі жоғалып кеткен азаматтың жоғарғы дене бөлігінің сүйектері табылды. Әріп құрттаған адам мүшелері салынған қапты 55-16 әскери бөлімі кинологтарының қызметтік иті мұндағы бүрейдің шатырынан тапқан. Жоғалып кеткен теміртаулық тұрғынды іздестіру өткен жылдың мамыр айында басталған болатын. Содан бері полиция қызметкерлері біраз жұмыс жасады. Дегенмен нәтиже шықпаған еді. 2 қараша күні тәртіп сақшылары әскери бөлім басшылығына шығып, кинолог пен қызметтік ит бөлуді сұраған. Із алған Гера есімді қызметтік ит соңынан ергендерді қараусыз қалған ғимаратқа келеді. Жануар құрылыс қоқыстарының арасынан жағымсыз иісті қаптапқан. Тексеру кезінде оның ішінен адамның қолдары табылды. Бүгінгі күні полицейлер қылмыскерді іздестіру жұмыстарын жүргізуде. Облыстық ішкі істер департаменті жетекшілігімен жедел тергеу тобы құрылды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды, яғни адам өлтіру фактісі бойынша. Қазіргі уақытта Теміртау қалалық ішкі істер басқармасы басшылығының нұсқауымен жедел іздесу тобы құрылды. Сондай-ақ полиция қызметкерлерімен осы қылмыстық іске қатысы бар тұлғаны анықтау және ұстау бойынша тиісті жұмыстар атқарылуда. Айта кету керек, бұл жәбірленуші 2015 жылдың наурыз айынан бастап ішкі істер органдарында із-түссіз жоғалып кету санаты бойынша тіркеуде тұрған. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Қаражал қаласындағы әкімдікте мемлекеттік қызметкерлер жетіспейді. Өткенде бұл мәселе жөнінде аймақ басшысы бар жұмысты Рим императоры сияқты өзің атқарасың ба деп аталмыш елді мекеннің әкіміне қалжыңдаған болатын. Сонымен қатар аталмыш шаһарда ауыз су да қордаланған мәселелердің бірі. Осы және басқа да сұрақтарға коммуникациялық орталықта өткен брифингте Қаражал қаласының әкімі жауап берді. Қаражал қаласы 1963 жылы құрылған, 2012 жылы қаланың бас жоспары бекітілген. Жайрем кен байыту комбинаты 5 миллион тонна қуаты бар полиметал кенін өндіреді. Алдағы уақытта Жайремде 380 адамға жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Сонымен қатар Қаражалда мекемелер жекешелендіру бойынша түрлі жұмыстар атқарылуда, дейді шаһар әкімі. Үш нысан 62 миллионға теңге жарияланды. Жылдың аяғына дейін екі нысанды қала басшысы мемлекеттік қызметкерлердің неге жетіспейтін және ол қызметкерлердің міндетін қалай атқарып жатқанына да жауап берді. Атап айтқанда құрылыс пен дене шынықтыру салаларында басшылық лауазымдары бос тұр. Дегенмен ол қызметтерді басшының міндетін атқарушы мамандар жүргізуде. Сондай-ақ бірнеше жылдан бері өзекті болып келе жатқан ауыз су мәселесі Ақбұлақ бағдарламасы аясында шешілмек. Су құбырын тарту жұмыстар жасалды. Бұл жұмыстар іске асыру үшін республикалық бюджеттен 1 миллиард 900 теңге бөлінді. Қазір Қазбытқос РГПС-і осы объектінің жыл аяғына дейін пайдалануға береді. Шаһар әкімінің айтуынша, мемлекеттік бағдарлама аясында барит кенін өндіру бойынша қуаты 200 мың тонна болатын 6 миллиард теңгелік жоба жүзеге асты. Бұл жобаны 2015 жылы елбасы өзі телекөпір арқылы іске қосқан. Осынау кәсіпорында тағы да 100 адам жұмысқа қабылданбақ. Алдағы жылы темір марганец кенін өндіру үшін жаңа кәсіпорынды ашу көзделіп отыр. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіз Қазақстан акциясына қатысушылар достық үйінде қала тұрғындарын қабылдап сұрақтарын талқылады. Сонымен қатар алдыңғы келіп түскен арыздардың қорытындысын қарастырды. Іс-шара аясында 1500-нан астам адам мамандардан тегін кеңес алып, Астана мен Алматыдан келген дәрігерлер медициналық көмек көрсетті. Этномәдени бірлестіктер түрлі шараларды қаржыландыруда қиындықтарға кездесіп қалады. Қазақ еріктілері қоғамдық қорының өкілі Михаил Кулишевич мәдени орталықтың жұмысын дамытуға көмектесуді сұрады. Бұл сұраққа Тәуелсіз Қазақстан пойызымен келген мамандар жауап берді. У нас сейчас много администраторов финансируют данные проекты. Акимат занимается внутренней политикой. Бізде түрлі жобалар бойынша бірнеше әкімшілік қызметтер бар. Әкімдікпен қоса ішкі саясат та бұл саламен айналысады. Мәдени саланы қаржыландыруда тек әкімдік қана емес, әлеуметтік қорғау, білім, мәдениет мекемелері де атсалысады. Сондықтан тиісті шара қандай мекемеге тиісті екендігін қарастырып, сол мекемелермен бірлесіп өткізіңіздер.
Екінші бір мәселемен келген қарағандылық тұрғын сот кесіп берген ақшасын борышкерден әлі ала алмай жүр. Енді Вера есімді азаматша қайда шағымданарын білмей дал болуда. Үгіт-насихат тобының құрамында әділет министрлігінің мамандары да бар. Бұл азаматшаның қарызын алуға министрлік өкілдері жәрдем беретін болды. Вы можете где-то вот детально сесть вместе и отработать все ходы, чтобы механизм, что будете делать, каким образом, чтобы Вера Юрьевна в конце зашла, нам сказала все, никаких проблем. Это возможно сделать? Құлыншақ балабақшасының директоры Тәуелсіз Қазақстан пойызының келетінін баспасөзден оқыған. Акцияға қатысушылар шара аясында балалар үйінің тәрбиеленушілеріне арналған сыйлықтарын тапсырды. Удачи вам, вашей нелегкой работе, коллективу, вот детям передайте большой привет, расскажите о нашем поезде, о наших делах. Поездің мақсаты ауылды, елді мекендерді аралап, әлеуметтік мәселелерді шешуге көмектесіп, сонымен бірге 25 жылдықты тойлауға атсалысады. Акция барысында жоғары білікті мамандардан 1500 адам тегін кеңес алса, 100-ден астам жанға тегін медициналық көмек көрсетілді. Ал 340 адамның кәсіби техникалық білім тұрғысында қойылған сұрақтарына жауап берілген. Халыққа қызмет көрсетіп болған соң пойыз кешке қарай Ақтоғай ауданына сапарға шығып кетті. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күніне келіп түскен басты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.